Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Теміртаулық 91 жастағы қария алаяқтарға алданды. Ол бейтаныс адамдардың арбауын ұшырап 1 миллион теңгесінен айырылды. Қарағандыда жол полициясының автоураган көлігі айыппұл төлемей жүргендерді қала жолдарынан ұстап жатыр. Ақылды көліктің арқасында 3 күн ішінде 650 мың теңге өндірілді. Қарағандылықтар Голливудтың әйгілі «Галактика сақшылар» кинолентасын қазақ тілінде тамашалап жатыр. Қарағандылық шахтер өз алаңында хорватиялық «Хайдук»ты 4-2 есебімен жерге қаратып, келесі кезеңге бір табан жақындады. Теміртаулық 91 жастағы қария алаяқтарға алданды. Бейтаныс екі азамат өздерін медицина қызметкерлері деп таныстырып, зейнеткердің үйіне кірген. Қарияның басын әбден айналдырған олар үй иесінің көзін ала бере 1 миллион теңгеден астам ақшасын ұрлап қараларын батырған. Алаяқтар Константин Рыпаковтың үйіне 29 шілде күні түс мезгілінде келген. Өздері номері 4-ші емхананың қызметкерлері деп таныстырған ер азамат пен жас әйел қарияның дәрігерлік тексерістен өтпегенін айтып, тіпті реніш білдіріпті. Бір ай бұрын ауруханада жатып шығып денсаулығы сыр беріп жүрген қария алаяқтардың айтқандарына имандай сеніпті. Мен шай ішіп отырғанмын, есік қағылды. Кенет екі кісі келіп, емханаға неге келмейсіз деп дәрігерлік кеңес бере бастады. Ойымда ештеңе болмады. Мен тіпті олардың өзімнен қан қысымын өлшеуші құрылғы сұрағанда да күмән келтірмеппін. Екі алаяқ қарияның өз тонометрімен қан қысымын өлшеп сұрақ астына ала бастапты. Артынша қалада ескі ақшаларды айырбастаушы бекет ашылған, алайда кезегі шаш етектен екен қинала баяндапты. Осылай сөз суыртпақтап отырып, зейнеткердің тірнектеп жинаған қаражаты жайында ақпар алған. Шыны керек, ескі ақшаларды өткізу ойымда болған. Оны мен кезінде маңдай термен таптым ғой. Соның жанында бүгінгі өзіміздің теңгемізде бар еді. Соларды реттеп қалған 10 000 мен 5 000 теңгеліктерді шұлыққа одан қалтаға салған едім. Содан олар лешала тездетіп, кіші дәрет тапсырыңыз деп мен әжетханаға кіргізіп жіберді. Осы уақытты пайдаланған алаяқтар аңғал қарттың өздерінің көзінше тыққан жерінен 1 миллион 100 мың теңгесін жымқырғанда іс суытқан. Айдың аманында жер сипаған қарияның полицияға шағымданудан өзге амалы құрып қала беріпті. Әзірге алаяқтарды іздестіріп жатырмыз деген полицейлер тұрғындарды сақ болуға шақырады. Гүлназия Мейірханқызы, Гауһар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өткен жылдан бері облысымыздағы тау-кен өндірістерінде 14 қайғылы оқиға тіркелген. Мұның барлығы да өндірістегі еңбек қауіпсіздігінің сақталмауынан орын алған екен. Осыған орай биліктегілер өндірістегі қауіпсіздік шараларын күшейту керектігін тілге тиек етті. Өңірдегі көмір мен кен өндірісінің жай-күйі талқыланған жиында осы салада көрсетілген жоспарларды айтылды. Жақындағына қала маңындағы көмір қуат жауапкерлігі шектеулі серіктестігіне қарасты шахтада өрт болды. Өртке қарсы және еңбек қауіпсіздігі сақталмағандықтан болған апат 23 жастағы кеншінің өмірін жалмады. Техникалық қауіпсіздікті сақтамау салдарынан от жалыны пайда болды. Өкінішке орай тілсіз жау бір адамның өмірін қиды. Қауіптің алдын алу кезінде бұл кеніште цемент пен құмның тапшылығы байқалды. Ол деген ереженің сақталмай отырғандығын аңғартып отыр. Облыс басшысы апатты жағдайларда барынша азайту үшін іс-шаралар жасау керектігін айтты. Мәселені шешетін екі негізгі жолды тілге тиек етті. Қайғылы оқиғаларды азайтуға тырысуымыз керек. Өндірістерде жұмысшыларға қауіп төндірмейтін жағдайлар жасауымыз тиіс. Біріншіден қауіпсіздік ережелерін сақтайтын іс-шараларды жасамақ. Екіншісі бұл жұмысшылардың техникалық қауіпсіздік сақтауын қадағалау керек. Биылғы жылы көмір өндірісі көлемі өткен жылғымен шамалас, бірақ экономикалық ахуалға байланысты өңіріңіздегі кен орындарының көмір өндіру қарқыны өспегендігі айтылды. Сондықтан қазіргі жұмыс істеп тұрған шахталардан рекордтық өнім күтілмейді. Қарағанды облысы бойынша 11 көмір кеніштері жұмыс атқарып жатыр. Оның 5-і көмір өндіретін кіші кәсіпорындар болса, 6-ауы ірі қара алтын қазандықтары болып табылады. Облыста көмір өндіру өткен жылмен салыстырғанда 32,5 миллион тоннаға дейін өсті. Сонымен қатар 2015 жылдан 2025 жылға дейін жаңа көмір шахталарын салу жоспарланып отыр. Жұмыс соңында аймақ басшысы көмір өндірісінің дамуына үлес қосу біздің басты міндетіміз дегенді алға тартты. Айман Сағатай, Нұрсұлтан Исаев, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда автоураган көлігі 3 күн ішінде мемлекетке 650 мың теңге кіріс кіргізді. Ақылды техникамен жабдықталған аппаратты бағдарлама кешені жолдағы көліктердің бірін қалт жібермейді екен.
Нәтижесі алғашқы күндерден ақ байқалып тұр. Мамандар осының арқасында жыл соңына дейін қазынаға қарызы бар 100 мың азаматтың кем дегенде 80% қарызды қайтарады деген сенімде. Қоныш Набиевтің темір тұлпар тізгіндеуде 8 жылдық тәжірибесі бар. Сол жылдар ішінде бір ақ рет айыппұл төледім дейді. Қала тұрғынының сөзіне сенсек, бір жұма бұрын ол өз құжаттарын тексерткен, ешқандай бүлік шықпаған еді дейді. Мысалы, мен бір жұма бұрын ғайда болдым, 30-де штраф жоқ, бәрі жақсы. Айын бүгін тоқтатып тұр, извещение мені мысалы, мен алам дертен көлігім сатып жүрсем, аукционға мені қоямыз. Автороган кешені үш күн ішінде құжаты жоқ, мемлекетке қарызы бар 580 автокөлік анықтаған. Оларға әзірге қарыздары бар екен ескертіліп жатыр. Ал сот шешімі бойынша борышкер танылып қарызын өтемей жүрген 7 жүргізушінің көліктері айып тұрағына тоғытылды. Олардың ішінде соттың 13 бірдей шешімін орындамаған жүргізуші де бар көрінеді. 404 мыңға борышкер бір күн ішінде 404 мыңды қарызын бізге төлеп, сот шешімдерін орындадық. Қазір инспекторлардың жұмыс азайып, мойында қарыз бар жүргізушілерге анықтау әлдеқайда тиімді бола түскен. Еске сала кетейік, ағымдағы жылдың 6 айында жол жиегінде камералар жылдамдық ережесін бұзудың 6000-ға жуық фактісін тіркеген. Оларға салынған айыппұл көлемі 90 миллион теңгеден асып жығылады екен. Оның жартысынан астамы өндірілсе, қарызы бар қалған жүргізуші қарасын көрсетпей жүр. Автоураганның қала жолдарында тынымсыз жұмысын бастағанының негізгі себебі де осы. Гүлнәзия Мирханқызы, Нұрсұлтан Исаев, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ағымдағы жыл басынан бері облыстық ішкі істер департаментіндегі қайғылы оқиғалар бюросына 92 қоңырау түскен. Оның басым көпшілігі бюроның жұмыс арқасында дер кезінде қажетті көмек алыпты. Туған туыстарынан көз жазып қалғандарға алғашқы кәсіби көмек жасайтын орталықтың мамандары тәулік бойы үзбей қызмет жасауда. Қайғылы оқиғалар бюросы жұмысын бастаған 2007 жылдан бері 500-ден аса адамның арызы қанағаттандырылған. Оның ішінде білікті мамандардың қызмет арқасында жоғалған тапқандар саны басым. Биылғы жылдың өзінде іс-түссіз кеткен 92 адамның 63-і іздеу жарияланған, күннің ішінде үйлеріне аман-есен оралған. Одан бөлек 16 адамның тұрғылықты мекенжайы анықталып, қалған 13-іне іздеу жарияланды. Апатты жағдайларда да қысылған жандарға жедел көмек беру ісіне аса мән берілген дейді мамандар. Мысалы, көкпекті елді мекенде орын алған апат жағдай кезінде қалың зейнеткері немерелерін өлді деп естіген. Осы факт анықтау мақсатында біздің бюроға қоңырау шалғанда, біздің жедел іздестіру нәтижесінде немерелерін қаланың ауруханаларының бірінде табылғанын анықталған. Қайғылы оқиғалар бюросы қызметі облыс тұрғындарына 24 сағат бойы көмек көрсетуге дайын. Жақындарыңыздан көз жазып қалған болсаңыз, әр жерге алашапқын болмай, 42-95-95 номеріне қоңырау шалсаңыздар болған дейді тәртіп сақшылары. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный.
Келешекте тұрғындар 112 номерін теру арқылы керекті жедел қызметін барлық түрін шақыра алатын болады. Осы мақсатта 4 мобильді және стационарлық байланыс желісіне қосылған жаңа диспетчерлік орталық ашылды. Аталған орталықтың жұмысы Қарағанды, Теміртау, Балқаш және Жезқазған қалаларымен қоса кішігірім аудандарда қамтитын болады. Орталықта операциялық зал, жедел кезекшілер және хабарландыру пульті бар. Қаладағы көлік қозғалысы қиын жерлер, аялдамалар, саябақ және үй аулаларындағы бейне бақылаулардың барлығы ендігі осы жерден бақыланатын болады. Бейне бақылаулар арқылы қала және ауылдағы бұзақылардың немесе оқыс оқиғалардың орын алған жерін назарға ұстап, тиісінше құзырлы органдардың құлағына жеткізу басты мақсат. 2009 жылдан бері қызмет атқарып келе жатқан ұйым басшысы жүйенің тиімділігіне тоқтала кетті. Компания Паутина 9 Нандай бақылау бейнекамералар Қарағанды Теміртау қалаларында орнатылған. Біздің ауа райына ыңғайланып алынған құрылғылар. Төтенше жағдайлар департаменті ғарыштық зерттеулер және технологиялар ұлттық орталығы акционерлік қоғаммен біріге ғарыштық мониторингті мәлімдемелерін бірігу жөнінде шар жасаған. Мониторинг алған кезде жедел кезекші хабарларда қалалардың және аудандардың төтенше жағдайлар басқармасы мен бөлімдеріне өрт сөндіру және авариялық құтқару қызметіне басқару органдарына жіберіледі екен. Басты мақсаты бұл жаңағы 112 номерін астында бүкіл жаңағы диспетчерлік кезекшілік мекемелерді орталықтарды ұйымдастырып, біріктіріп жерге жинау. Келешекте басқа номерлер 101, 102, 103 деген номерлер болмай, осы бірыңғай бір номер, 112 деген номер болады деп соған бүкіл күшімізді соған жұмсап отырмыз. Бірыңғай жедел номеріне көші 90-шы жылдардың басынан талқыланған. Ол жедел атқаратын мекемелердің уақытын үнемдейді және күштерді көмекке бірден жібереді. Төтенше жағдайлардың болу кезінде қала тұрғындарына ендігі 112 номерін басу арқылы барлық мәселені шешуге болады. Айман Сағатай, Нұрсұлтан Исаев, Гаухар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қарағандылықтар Голливудтың әйгілі «Галактика сақшылары» кинолентасын қазақ тілінде тамашалады. Фильмнің қазақ тіліне аударылуын болашақ қауымдастығы және меломан компаниясы бірлесе отырып, Самұрық Қазына қорының қолдауымен жүзеге асырған. Аталған ұйымдар 3 жылдан бері қазақ тіліндегі кинолардың қарасын көбейтуде өзіндік үлестерін қосуда. Нұр Отан партиясының жастар отанға жобасын жүзеге асыру мақсатында «Галактика қорғаушылары» фильмі қазақ тіліне аударылған шетелдік кинолардың 9-шысы болып отыр. Ағымдағы жылы «Малефисента», «Өрмекші адам», «Кернеген қуат» фильмдері төл тілімізде көрермен көзайымына айналды. «Галактика қорғаушылары» киносы 1969 жылы шымылдығын ашқан Марвел компаниясының туындысы. Негізгі бағыты күлкілі сатира жанрында жақсылық пен жамандықтың мәңгілік арпалыстағы бейнесін сомдаған. Бұл фильмдерді аудару мақсаты мемлекеттік қазақ тілін қолдану аясын кеңейту және осы өмірге жаңағы қоғамдық өмірге қазақ тілінің жастардың елімізде қазақ тілінде қолдану өрісін кеңейту болып табылады. Бүгінгі «Галактика сақшылары» фильмі өте жақсы қазақ тіліне аударылған. Шытырман оқиғалы «Галактика сақшылары» кинокартинасы автордың түпкі ойын қазақ тілінде дәл жеткізу үшін тікелей ағылшын тілінен аударылды. Қазақ тіліндегі дубляж режиссері жас маман Тимур Балымбетов. Дубляж халықаралық сапалық стандартқа сай және Голливуд киностудиялар өкілдерінің тікелей қатысуымен жүзеге асырылды. Дубляж ресми түрде Disney, Marvel, Columbia Pictures және Sony Pictures студияларының Голливуд жобаларын қазақ тіліне дубляждау үшін аккредиттелген алматылық Cinematon Production студиясында жасалынды. Көрерменде қойылымның көңілдерінен шыққандарын жасырмай ағынан жарылды. «Галактика қорғаушылар» фильмі менің шетел қойылымдары ішінде қазақ тілінде көрген алғашқы кином. Әрине, бәріміз қуаныштымыз. Қаншама жастар үшін тілімізден алшақтамауымызға мүмкіндік болмақ. Себебі жас өспірімдердің көмегі шетел қойылымдарын көп көреді. Қазақстандық қойылым Киноплекс кинотеатрында 31 шілде мен 20 тамыз аралығында үзбей көрсетілмек. Бұл жұмыс мемлекет басшысының да оң бағасын алып үлгерді дейді мамандар. Мақсат Бесенаев, Олжас Кабасов, Гаухар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық велоспорт шеберлері Астанада өткен ел біріншілігінде жалпы командалық есепте 1-ші орынды қанжығаларына байлады. Кеншілер шаһарының өкілдері 9 алтын, 5 күміс, 2 қола жүлдеге қол жеткізіп, облыс абыройын асқақтатты.
Енді дүбірлі додада жүлде салған осы велошабандоздар түрлі халықаралық сайыстарда ел намысын қорғайтын болады. Велоспорттан өткен ел біріншігіне республикамыздың 9 облысынан 132 спортшы қатысты. Нәтижесінде Қарағанды облысының намысын қорғаған 22 велоспортшының 9-ы алтыннан алқа тағынды. Оларға мәреге дейін Алматы мен астаналық мықтылар тегеурінді қарсылық көрсеткенмен, арқаның шеберлеріне жете алмай, өзара 2-3 орындарды бөлісті. Командалық жарыста жасөспірімдер жақсы өнерін көрсетті. Олар спорт шебері атағына қол жеткізді. Бәрі жақсы болып, біз жеңіспен оралдық. Астаналық спортшылар жақсы жетістіктерге жетті. Ал алматылықтар 2-ші орын алды. Қарағандылық құрама сапынан Азия біріншілігінің чемпионы Роман Василенков пен жаста болса бірнеше жарыстарда жеңіске жеткен Жанерке Санақбайұлылар ерекше көзге түсті. Жанеркенің бұл спортпен айналысқанына 3 жылдай болған. Алғашқы жүлдесін облыс біріншілігінде қанжығасына байлаған соң ұлттық құраманың белдеу спортшыларының біріне айналды. Болашақта, яғни бір жылдан кейін әлем біріншілігі өтеді. Соған дайындалам. Ал жақын арада 42-тің басында республикалық жарыс болады. Сонда алтын медаль аламын деп ойлаймын. Командаларымызда жеңіске жететін шығар. Енді жергілікті спортшылар 42 айына дейін демалып, содан кейін республикалық, азиялық, халықаралық додаларда бақтарын сынамақ. Талғат Қалиұлы, Қайрат Рашидов, Гафар Абдрахманов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Футболдан Еуропа лигасының 3-ші іріктеу кезеңінде қарағандылық Шахтер өз алаңында хорватиялық Хайдукты 4-2 есебімен жерге қаратып, келесі кезеңге бір табан жақындады. Жерлестеріміз сапынан Тапчагич, Финонченко, Джидиш, Жаңғылышбайлар қарсылас команда қақпасынан саңылау тауып, қанжығаларын майлады. Толығырақ тілші бейне материалында. Кездесудің бірінші минутынан бастап Шахтер ойыншылары шабуылға кірісіп, небәрі ойынның 2-ші минутында есеп ашты. Команданың үздік шабуылшысы Михрет Тапчагич алаңда қарбалас сәтті ұтайды пайдаланып, бірінші голдың авторы атанды. Техникасы мықты Хайдук командасы Шахтердің голынан кейін қарымта шабуылын жасырып, есепті теңестірді. Виктор Кумыкөктің шәкірттері де қарап қалмай, жартылай қорғаушы Вичустың басынан кейін команда капитаны Андрей Финонченко бір допты қанжығасына байлады. Екінші тайым басталысымен қос ұжымда кездесу тағдырын шешу үшін жаңалықтардай айқасқа түсті. Басымдылық хорваттардың еншісінде болғанымен таразы Шахтерда болған. Екінші кезеңде кеншілер ұжымы сапынан Джидиш пен Жаңғылышбайлар гол соғып, арқа жұртына жеңіс сыйлады. Ал қонақтар болса төрешінің көмегімен 11 метрлік айып добына ие болып, ойындағы екінші голдарын соқты. Біз жақсы командамен ойнадық, олар шабуылдаушы техникасы мықты команда. Бүгін жеңіске жету қиын болды. Менің ойымша, әділ есеп 4-1 болуы керек еді. Төрешінің жасаған бассыздығы есепті өзгертті. Есеп 4-2 болып Шахтердің пайдасында. Дегенмен хорваттық бапкер Игорь Тудор өз командасының ойына қанағаттанатындығын атап өтті. Хорватияда өтетін кездесуде қарағандылықтарды жеңіп, келесі айналымға біз шығамыз дегенді нық сеніммен айтты. Мынау тек бірінші ойын, алдымызда әлі 90 минут бар, келесі кезеңге шығатын Хайдук командасы. Қос қарсылас келесі кездесуін Хорватияның Сплит қаласында 7 тамыз күні өткізеді. Шахтер сапынан сары қағаздар үшін бірінші ойында ойнамаған Семчевич қарымта кездесуде өз өнерін көрсететін болады. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қасиетті жұма күні арнамызға келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Демалыстарыңыз сәтті өтсін ағайын.